Қызылордада шаңырақ шаттығын паш еткен мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңі мәресіне жетті. Осымен 13 мәрте ұйымдастырылған сайыста сыр өңірінен бүгінге дейін 2500-ден аса жанұя бақ сынапты. Бұл республика бойынша ең үздік көрсеткіш. Өскелең ұрпаққа өнегесімен танылған жанұялар туралы келесі бейне сюжеттен көрейік. Ұлттық байқаудың ұтымды тұсы ұрпақтар сабақтастығын дәріптей отырып, аға буынмен бүгінгі жастың байланысын арттыру. Осыны мақсат тұтқан байқаудың да жыл өткен сайын салмағы артып, аясы кеңейіп келеді. Әр ауыл мен ауданнан көпке өнегелісімен танылған азаматтардың жалғасы болған жастардың жарасымы ғана емес, тағылым мен тәрбиесі таразыға түседі. Ал кеше өткен салтанатты жиында облыс әкімі Нұрлыбек Нәлібаев отбасы институты әрқашан ерекше қолдауға ие болатынын жеткізіп, жарасымды жанұяларға құрмет көрсетті. Мерейлі отбасы бұл береке бірлігі, тәлім тәрбиесі қалыптасқан қағидасымен, асыл қасиеттерімен өзгеге өнеге. Сондықтан өнегелі отбасыларды дәріптеу біздің ортақ парызымыз. Бүгінде облысымызда отбасыларға қамқорлық пен көмек үздіксіз көрсетіліп келеді. Бақ береке тұрақтаған үлгілі шаңырақтың бірі Жалағаш ауданында тұратын Бектаевтар отбасы. Әулеттің кемеңгер кейуанасы Сәнімкүл Әшірбекова ұзақ жылдар күріш алқабында еңбек етсе, жолдасы Төлеміс Бектаев саналы ғұмырын ауыл шаруашылығы саласына арнапты. Жарасымды жандар жұптары жазылмай 67 жыл бойы бір шаңырақтың берекесін бекем ұстаған. Жасы 90-ға таяған Сәнімкүл әжей құрсағынан өрбіген 11 ұл қыздан 43 немере, 66 шөбере, 2 шөпшек сүйіп отыр. Мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінде жанұяның мерейі үстем болып, бас жүлдені жеңіп алды. Бас жүлдені иеленген үшін 500 мың теңге ақша лайық сыйақы табысталады. Еңбек етсең еңбей тояды қарын, кейінбей деген еңбектің арқасында осындай дәрежеге жеттік. Кейінгі жастарға үлгі болсын деп атыр ғой енді. Осы жылдан жылға осы мерейлі отбасы көбейе берсін айналайындар. Мазмұнды байқауда бірінші орынды Жаңақорған ауданынан келген Мырзабаевтар отбасы еншіледі. Ал облыс орталығында тұратын Жарқынбековтер жанұясы жүлделі екінші орынды иеленсе, үздік үштікке сырдариялық Есекеевтер отбасы тұрақтады. Жалпы бәсі жоғары байқауға биыл өңірдің ауыл аймағынан 256 отбасы қатысқан. Соның ішінде оза шапқан 16 отбасы облыстық кезеңге бақ сынады. Сондықтан ақтық кезеңге шыққан өзге жанұяларда түрлі аталым бойынша марапатталып, қаржылай сыйлықтарға ие болды. 12 бала тәрбиелеп өсірдім. 5 ұл, 6 ұл, 6 қыз, 45 немере, 33 шөбере сүйдіп, Құда қаласа. Солардың қызығын көріп, әрқайсысы өзінің орындарын тауып, жұмыстарын істеп жатыр. Мазмұнды сайыстың облыстық кезеңінде озат атанған Бектаевтар отбасы енді елорда төріндегі сайыста аймақ атынан сынға түседі. Асқар Сәрсенұлы, Төрехан Әділбекұлы, Алматы телеарнасы, Қызылорда облысы.